денсаулық сақтау саласы бір құрдымға ұшыраған. Күнде-күнде нашарлап баратыр. Басты проблема ол мен ойымша коррупция. Социологические опросы показывают, что 63% горожан недовольны качеством медицинского обслуживания. Өте көп жағдайда неше түрлі аурулар болады, бірақ олардың бәріне олар мән бермейді. Жай ғана жай деп жүре береді. Іштен қарап отыр, қазір тәуір болады, шығады дегесін сыртқа ішке кірмей сыртта күтіп отырдым. Сол уақыттарда іштен маған хабар келді, жолдасыңыздан айырылып қалдық деп. Мамамды сағындым. Алты жасар Сержанның анасын көрмегеніне бір жарым жылдай уақыт өтті. Ол оның мәңгілік сапарға кеткенін түсінбейді. Әлі күнге іздейді, күтеді. Баласының шарасыз күйге түскенін көрген әке жанын қоярға жер таппайды. Ғалымжан Сағынғалиевтің бұл кенжесі. Одан үлкен тағы екі ұл мен бір қызы бар. Әйелі қайтыс боларда бесінші баласына аяғы ауыр болыпты. Сәби жеті айлығында анасымен бірге жарық дүние есігін ашпастан көз жұмған. Орны толмас қазаға отағасы дәрігерлерді кінәлап отыр. Біздің қорытындысында айдана көрсетілген дәулерлердің кінәсі замглавраштың бастап түгел терапевт, анестезиолог, гинеколог, фельдшер, алты дәрігердің күнәсі айдан анық көрсетіліп тұр. Артық дәрілер берген, операция жасалмаған, қан құйылмаған. Ал дәрігерлердің мұны мойындағысы жоқ. Істің аққарасын анықтауға кіріскен полицейлерде бақилық болған ананы өз-өзін өлімге итермеледі деп істі жауып тастаған. Бірақ заңгерлердің араласуы мен тергеу амалдары қайта жанданды. Жолдасының ішіндегі сәби жеті айлық болды. Ол бала туралы ешқандай еште тіркелгенде жоқ, тіркелмегенде ешқандай оны жасырып, дәулерлер жасырып қалған негізі. Оны қорғаушым қозғап, қазір сонымен тағы да қосымша іс қозғалып отыр. Қазір 317-ші баптың 3-ші тармағымен іс қозғалды. Бірақ 4-ші сол 4-ші бөлімшесіне ауыстыруды негізі соны қалап отырмын. Бала жайлы ешқандай ақпарат, ешқандай жерге тіркелмеген, ешқандай айтудан бас тартып отыр олар. Бұл бала болып есептелмейді деп отыр. Жеті айлық бала негізі заң бойынша есептелуге тиісті. Ана мен бала өлімінің жиілеп кетуіне байланысты биыл денсаулық сақтау министрлігі еліміз бойынша тексеру жүргізіп, дәрігерлердің 277 нәрестенің өлімін жасырып қалғанын анықтаған. Зертханалық талдау сәбилердің тірі туып кейін шетінеп кеткенін көрсеткен. Алайда ақ халаттылар оларды өлі туды деп тіркеген. Жалпы соңғы 3 жылда ана өлімі де азаймай, керісінше көбейіп кеткен. Әсіресе бұл жағдайлар Алматы, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облысында жиі байқалады. Ал шетінеген нәрестелердің саны 4% артқан. Біз мынау ТМД мемлекеттердің ішінде екінші орындамыз. Дүние жүзінде 76-шы орынға түсіп кеттік. Бала өлімінің ішінен. Бірінші Ресей, біз қазір екінші орында тұрмыз. Ең көп бала өлетін Ресей болатын болса, біз қасында тұрмыз. Дүние жүзінде біз баланы аман қалудан 76-шы орындамыз. Біз Африка мемлекеттері ғана қасымызда. Бірақ енді бір-бірімізді мақтап айтқанда күштіміз. Қазақстан тамаша дейміз. Ана мен бала өліміне қатысты жаға ұстатарлық жағдайлар әсіресе Атырау облыстық перинаталдық орталығында тіркелді. Жабулы күйінде қалған көптеген деректі жалпақ жұртқа жария болуына Анаргүл Майлыбаеваның өлімі түрткі болды. Босану кезінде көз жұмған ананың туыстары перзентхана басшылығы 7 миллион теңге жымқырғанын жайып салды. Нақтырақ айтсақ, келіншектің өліміне күдікті болған дәрігерлер биыл мамыр мен маусым аралығында облыстық перзентхана қызметкерлеріне сыйақы ретінде қазынадан заңсыз ақша жымқырған. Вот это дело ведется целых 2,5 года. Бұл істің жүріп жатқанына 2 жылдан асты. Әділдік жолында әлі де күресіп келемін. Менің қолыма осы қаулы түсті. Онда облыстық перинаталдық орталық қызметкерлеріне бюджеттен премия есебінде 7 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Ал ол ақшаның бәрі Асқар Кенжеғалиевтен тәркіленген. Менің ойымша бұл қаражат белгілі бір тұлғаға пара есебінде беру үшін жиналған. Дәл кімге екенін айта алмаймын енді.
Сондай-ақ аталмыш перинаталдық орталығының басшылығы дәрігерлердің біліктілігін арттыру үшін шетелдік іссапарлар шығынын жабуға демеушілік есебіне жиналған 1,5 миллион теңге көлеміндегі қаржыны өз қажеттілігіне жұмсады деген күдіккелігі отыр. Оның жасаған қылмысы мұнымен шектелмейді. Қазіргі кезде Атырау облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бір қатар сыбайлас жемқорлық қылмыстар жасады деп күдікпен Атырау облыстық перинаталдық орталығы басшысына қатысты сотқа дейін тергелуде. Ол Атырау облысы бойынша сот медициналық сараптама институты басшысына босанған әйелдің қайтыс болу фактісі бойынша сараптаманың оң қорытындысын берген үшін 300 мың теңге сомасында пара беруді деген күдік ілініп отыр. Аталған лауазымды тұлғаның босанушы әйелдің қолайлы жағдай жасау үшін бірнеше рет пара алуға қатысты бар жоғы тексеріліп жатыр. Тергеу амалдары барысында басты күдіктінің телефонын тыңдаған ұлттық бюро мамандары кездейсоқ тағы бір қылмысты анықтаған. Дәрігер хабарласады бас дәрігерге. Ау, бала, біз өлді деп жазған бала, тірі екен, қол қимылдап жатыр, не істеймін дейді. Отырады, суға батырып өлтірді дейді. Отырады, суға батырып өлтірсем, ертең мен кінәлі боламын, біліп қояды ғой ертең. Ондай болса, тоңазытқышқа салып, соның ішінен мұздатыңдар дейді, не сол жақтан өлсін дейді. Не қалай болсын? Бұл денсаулық сақтау саласындағы үлкен проблеманы көрсетеді. Оларға ең бастысы жақсы есеп беру. Міне, бәрі тамаша, бәрі жақсы. Дәл осы жағдайдан соң әйелді босандырған акушер-гинеколог қамауға алынды. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы қызметінен кетіп, әкімнің орынбасарына қатаң сөгіс берілді. Мұнан соң халық жаппай аталмыш перзентхана дәрігерлерін қаралап, пікірлерін әлеуметтік желіге ашық жазды. Салдарынан мұндағы ақхалаттылар жаппай жұмыстан шығу туралы арыз жазуға мәжбүр болды. Іште қазір әйелдер жағынан, әйелдердің қасында жүкті әйелдер, партнерлар жағынан біздерге психологиялық атака деуге болады, қысым. Себебі олар барлығы бізді дәрігер деп санамайды. Осы жерде бала мен ананы өлтіретін оңбағандар, жалмауыздар ма, қалай деп айтуға болады, қылмыскерлер ретіндеміз. Барлығымыз осы жерде отырған ақхалат табзалжанның барлығы да қылмыскер. Тек осындай себептен ғана біздің жұмыстан кету біз деген арызды жаздық. Соттың нақты шешімі шықпай, бізге жала жапқан. Сосын екіншіден, соның арқасында халық бізге қарай апа халатымызға кір жағып, бізге неше түрлі сөз айтып, бізге моральдік, психологиялық атака жасаған себебі, қысым жасаған себебі. Дейтұрғанмен дәрігерлер жұмыстан шыққан жоқ, олар әлі де өз қызметін атқаруда. Осы орайда 30 жылдық тәжірибесі бар Салтанат Балғабекова көпке топырақ шашуға болмайтынын және мәселенің екі ұшы барын айтты. Көп жағдайда нәрестенің шетінеуіне анасының денсаулығы себеп болатын жайттар өте көп дейді. Балаларға әсер ететін жұқпалы аурулар болады оның ішінде. Оны олар кеш біліп атады, жаңағы жүкті әйелдер. Одан кейін оны емдеу керек болады, сол жүкті кезінде антибиотик алып балаларын емдеу керек болады. Көбі осы сонымен оларға мән бермейді, ол жай ғана бір тұмау сияқты көреді оны. Әрине тұмау болса да ол да балаға өте көп әсер етеді. Тұқым қуалайтын аурулар болады, басқаша аурулар болады, өте көп жағдайда неше түрлі аурулар болады, бірақ олардың бәріне олар мән бермейді, жай ғана жай деп жүре береді. Көңіл бөлігін білмегендіктің салдарынан әрине неше түрлі неге әкеп соғады. Әлгі көтерілмей шала туады балаларын, орта жолдан қалып қояды, түсіп қалады, тағы да басқа толып жатқан ауру балалар табады, толып жатқан нелерге әкеп соғады. Көп жағдайда қазір денсаулық сақтау министрлігі осы уәжді алға тартады. Айтады, не аналар бала тууға келген кезде денсаулығы нашар болады, сол себептен қайтыс болды деп көп айтады. Бірақ мына нәрсеге көңіл бөліңізші, мысалы бюджеттен миллиардтап теңгені әйел адамына, анаға жұмсалып жатыр. Қағазын тексерсеңіздер, бұл аналар бала туам дегенше сол барлық тексеруден өткен сияқты қағаз бойынша. Ал егер ол ақша төленсе, дәрігерлер бәрі жақсы деп қол қойған болатын болса, неге ол аналар бала туудың алдында ауру болып шығады? Бірақ жауап бар оған, оны ешкім тексермеген. Ақшаның барлығы қалтаға кеткен ол.
Осылайша Атыраудағы жағдайға байланысты тексеру жұмыстары аяқталғанша әр тарап пікірлерін білдіріп, мәселе қоғам назарында болды. Ал министрлік өкілдері жариялаған зерттеу қорытындысы елдің төбесіне жай түскендей әсер етті. Мамандар аталмыш перзентханада жыл басынан бері 156 нәресте шетінеп кеткенін анықтаған. 100-ге жуық бала перзентханада көз жұмса, 54-ті ауруханада қаза тапқан, ал 4-теуі үйінде жан тапсырыпты. Көп жағдайда бұғанасы бекімеген балалардың өліміне жұқпалы аурулар мен жүрек кемістігі себеп болған. Как ранее уже было сказано, Атырауская область. Аймақтың медицина жүйесі әбден ескірген, материалдық техникалық базасы көптен бері жаңартылмаған, кадр жетіспейді. Медициналық мекемелер мен олардың өзара байланысы бақыланбайды. Сондай-ақ инфекциялық бақылау талаптары сақталмаған. Салдарынан ерте туған балалардың жағдайы асқынып кеткен. Өлімге әкелген 42 жағдайға 7 талдау жасалған. Анықталғаны көз жұмған нәрестелердің 70% уақытынан ерте туған әлжуаз балалар болып шыққан. Олардың салмағы 500 грамм мен 2,5 келі арасында. Мамандардың сөзінше облыстық ауруханалардың ескіргені соншалық перзентханаларда жұқпалы бактериялар жайлап кеткен. Дәл сол Атырау, мұнайлы Астана, бүкіл Қазақстанға ақшасын беріп отқан Атыраудың жағдайы анау. Орталық перзентханасында кір жуатын жер жоқ. Вентиляция жұмыс істемейді. Ол ақша кімге керек? Ол енді кілең әртүрлі жиналыс, конференция, әртүрлі халықаралық шара өткізгенше бір ауруханадың бір вентиляциясын жұмсауға болады ғой. Ақша бар, бірақ оған қызығатын басшылар жоқ. Себебі қоғам тексеріп жатқан жоқ. Қоғам алдында жауапты емес. Мынау кез келген бас дәрігер бірінші мақсаты, мен қызметке тұрдым, параны жинап басшыға маған қызметке тұрғызған үшін қайтаруым керек. Болды, басқа ойы жоқ. Жалғыз Атырау емес, босандыру нысандары бойынша солтүстік Қазақстан, Түркістан және Ақмола облысына жабдықталу деңгейі талап етілген көлемнің 60% ғана құрайды. Ал шаһар Алматыда да жағдай мәз емес. Ондағы кемшіліктерді президенттің өзі жіпке тізді. Социологические опросы показывают, что 63% горожан недовольны качеством медицинского обслуживания. Әлеуметтік сауалдар тұрғындардың 63%-ның медициналық қызмет сапасына көңілі толмайтын көрсетті. 2019 жылы ана мен бала өлімі өсті. Жүргізілген аудит бойынша алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету ұйымдарының тек 62%-ға, босандыру орындарының 78%-ға, жедел медициналық жәрдем станциясының 74%-ға ғана жабдықталғаны анықталды. Қалада денсаулық сақтау саласында корпоративтік басқарудың төмен деңгейі білінеді. Бұл жемқорлыққа әкеледі. Осы көрсеткіш бойынша Алматы республика бойынша 16-шы орында тұр. Әкімдікке денсаулық сақтау министрі бұл жағдайды ең қысқа мерзімде түзетуді тапсырамын. Мәселеге президенттің сынан кейін ғана мән берген министрлік проблеманы шешу үшін елімізде арнайы бағдарлама қабылдайтын болады. Сала басшысы Елжан Біртанов барлық өңірде шала туылған балаларды оңалту орталықтары ашылатынын хабарлады. Мы сейчас разрабатываем. Қазір мемлекеттік емес ұйымдармен бірлесіп шала туған балаларға көмек көрсету бағдарламасын әзірлеп жатырмыз. Барлық өңірлерде катамнез орталықтарын ашуды жоспарлап отырмыз. Мен осы мәселеге қатысты тапсырма бердім. Жоспар бойынша бұл медициналық мекемелердің ішінен ашылған орталықтар болмақ. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есебі бойынша жыл сайын босану не жүктілік кезінде 830-ға жуық әйел өлім құшады. Оның үстіне бұл жағдайлардың 99% дамушы мемлекеттерде орын алады. Ана өлім жітімінің жоғарғы көрсеткіші ауылдық мекендер мен кедей мемлекеттерде жоғары болған. Дегенмен білікті мамандар мен уақытылы алдын алу шараларын жүзеге асыру ана мен бала өлімінің көрсеткішін 44%-ға дейін азайтқан. Сондықтан уақыт барда денсаулыққа барынша күтім жасаған абзал.